Екі бастыздағы тозығы жеткен жылу энерго орталығы кімнің есебінен жөнделеді көпшілікті алаңдатқан басты сұраққа бүгін премьер министрдің бірінші орынбасары роман скляр жауап берді оның айтуынша шығынның тең жартысын мемлекет көтеруі мүмкін если государство жылу энерго орталығы акцияларының елу мемлекетке өткен жағдайда қаржының жартысын меншік иесі жартысын мемлекет инвестициялайды тараптар әзірге бір мәмілеге келген жоқ аудит жұмысының нәтижесін күтейік мүмкін жылу электр орталығының иесі өз есебінен жөндейтін шығар алдын ала бірдеңе айтуға әлі ерте